Білім бөліміне қарасты 144 мектеп оқушыларына ашық есік күні өткізілді. Техникалар және құтқарушылардың жұмыс барысының баршасы таныстырылды. Қазіргі таңда сіздер тамашалап отқан Шанель деген құтқарушымыз командасы. Держать! Қалып қойған кола бар ғой, қорғаннан басына кигізеді. Түтін ғой енді ол. Түтін шығып қалады. Сол кезде мына кішкентай бездеге сүт кигізеді. Үлкен кісілерге де. Номер 1 деген бірінші ол. Мынау сосын.